Шымкент қаласында қазіргі таңда 21 Ұлы Отан соғысының ардагері тұрады. 9 мамыр жеңіс мерекесіне орай әр қарт майдангерге жыл сайынғы бір реттік ақшалай төлемдер түріндегі әлеуметтік көмек 360 айлық есептік көрсеткіш, яғни 1 050 120 теңгеден берілді. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасының мәліметінше қаражат барлық соғыс ардагерлерінің есеп шоттарына толығымен аударылған. Сондай қалалық мәслихаттың шешімімен 3307 тыл ардагеріне 12 айлық есептік көрсеткіш, яғни 35 мың теңгеден астам бір реттік ақшалай төлем жүргізілуде. Тыл ардагерлеріне барлығы 115 миллион 758 мың теңге көлемінде қаржы бөлінген. 7 мамыр отан қорғаушылар мерекесі қарсаңында соғыс ардагерлеріне теңестірілген азаматтарға, атап айтқанда Ауғанстанға жіберілген әскери міндеттілер 1986-1987 жылдары Чернобыль атом электростанциясындағы апаттың зардаптарын жоюға қатысқан адамдар, Семей полигоны ядролық қаруды сынаудың салдарынан мүгедек болған, радиациялық апаттар мен авариялардан зардап шеккен азаматтарға 36 айлық есептік көрсеткіш көлемінде ақшалай көмек аударылды. Жалпы бүгінгі таңда Шымкент қаласы бойынша зейнеткерлер саны 82124 болса, оның ішінде 21 Ұлы Отан соғысының ардагері бар, 3307 тыл еңбектері және 1728 Ұлы Отан соғысы қатысушылары. Ларға теңестірілген азаматтар тұрады.